Экспо көрмесі есігін қайтадан айқара ашты. Қалашықтың туристік аумағы шағын жөндеуден өтіп, бүгін ең бастап келушілерді қарсы алуға дайын. Нысандарды қайта қолданысқа беру салтанатына қатысқан қала әкімі Әсет Исекешев, экспоға дейін шаһарда 2000-дай бейнебақылау камерасы орнатылған және соның арқасында қылмыс саны 20%-ға азайғанын алға тартты. Ал жыл соңына дейін тағы 13 мың камера қойылады. Жалпы экспо туристік нысандары бір жыл ішінде 12 миллионға жуық келушіні қабылдай алады. Бұған қоса алдағы жылы мұнда бірегей орталықтар ашылады. Оның ішінде Астана халықаралық қаржы орталығы, IT-стартаптардың технопаркі және арнайы білім беру орталығы да бар. Особо хочу отметить оперативный слайд. Мұндай орталықтар қазірдің өзінде дамыған елдерде жұмыс істеп тұр. Орталық білім берудегі жаһандық үрдіске бағытталған. Бұл біздің өңірдегі осындай алғашқы нысан болады. Қазіргі уақытта оның тұжырымдамасы Назарбаев университетімен бірлесіп әзірленіп жатыр.